Батырлар поезда да дүниеге келеді. Ұлытау облысында вагонда босанған келіншек сәбиіне Сарта есімін берді. Дүниесігінің енді ашқан бөбек бүтін бір поезды басына көтеріпті. 8 айлығында жатырда жатып, жарық дүниеге асыққан нәрестенің анасын кім босандырып алған? Әріптесім Алдияр Айтбаев баяндайды. Дүние есігін ашарда бүтін бір пойыз жолаушыларын аяққа тік тұрғызған нәрестені кеше әкесі перзентханадан шығарып алды. Келіншегіне гүлмен алғысын білдірген азамат алғаш рет перзент сүйіп отыр екен. Алғаш рет әке атанып жатырмын. Маған осындай кішкентай нәрестені дүниеге әкелуге ең бірінші мынау келіншегіме рахметімді айтқым келеді. Екінші осынау полицияларға, дәрігерлерге рахметімді айтқым келеді. Павлодар, Қызылорда пойызымен келдік. Сол пойызда барша көмектескен апайларыма рахметімді айтқым келеді. Дүниеге келе берсін батырлар. Шекесі торсықтай сәбидің салмағы 3 келіге жуықтайды. Бойы 52 сантиметр. Анасымен бірге 3 күн бойы перзентханада бірге жатты, қарауда болды, балан жағдайы жақсы. Аяғы ауыр келіншектің 8 күн өтінде толғағы қысыпты. Қоскөл ауылындағы жедел жәрдем көлігі де Жезқазғанға жетуге жарамапты. Амалы таусылған ол пойызға мініп кеткен. Әрі қиын, әрі қызықты болды. Қоскөл ауылынан бергі қарай бізде қалаға дейінгі жететін билетіміз болған жоқ. Сол жердегі полиция қызметкерлері арнайы сол кісілер орын тауып беріп, сол жерден орналастырды. Қарсақпай ауылынан полиция қызметкерлері өздері мініп, Жезқазған қаласынан арнайы жаңағы жедел жәрдем көмегін шақыртып, осы жақтан бізді күтіп алды. Жолаушылардың барлығына рахметімді айтқым келеді. Сол жерде көмектескен Манат, Рысты, Гүлнар деген апайлар болды. Жүкті әйелге жолда көмектескендердің бірі Гүлнар Рүстемова. 40 жылдық тәжірибесі бар балалар дәрігері көрші вагоннан келіп, толғатып жатқан келіншекке жәрдем берген. 10 маусымда басын бәйгеге тіккен жағдайды зейнеткер бүгін күліп еске алды. Пойыз Жезқазғанға 3:30 келеді екен. Біздің уақытымыз бірдің кезі болды ол уақыт. Ойлаған біз 3:30 Жезқазғанға дейін жеткізетін шығармыз енді. Бірінші босанып жатқан әйел ғой деп. Уақыт өткен сайын уже Жезқазғанға жетпейтінімізді түсіндік. 3:10 кеткенде босандырып алдық. Жалпы биыл Сартай сынды тағы 3 нәресте пойызда дүние есігін ашқан. Ал соңғы жылдары 13 қыз келіншек осындай жағдайда босаныпты. Алдияр Айтбаев, Еуразия бірінші арнасы.